Енді ауылдарға интернет жеткізу қызметі субсидияланады. Бүгін Сенаттағы үкмет сағатына келген цифрлық даму министрі осылай деп қиындықты шешудің жолын тапқанын мәлімдеді. Бірақ мемлекеттік қолдау қаржы кез келген жеткізуші ала алмайды. Тек ауыл тұрғынының үйіне сапасын кіргізіп бергендер ғана алуы мүмкін. Осындай әдіс пен Бағдат Мусин пандемия жағдайына қарамастан 900-ден астам елді мекенге интернет жеткізуді жоспарлаған. Сонымен жаңа министрдің жаңа жоспарлары жайында тікелей байланысқа шығып тұрған тілшіміз Құралай Пионер айтып беруге дайын. Құралай, қайырлы күн. Ең бастысы интернеттің сапасы жөнделе ме екен? Иә, студия рахмет. 37 жастағы Бағдат Мусиннің министр креслосына отырғанына көп болған жоқ. Небәрі бір жарым айдың шамасы, бірақ осы уақыттың ішінде ол біраз жұмысты атқарып, бұрынғы министрден қалған істерді аяқтап жатыр екен. Ал бүгін сенаторлардың алдына алға шықты және өзінің жасайтын жоспарларын таныстырды. Сонымен министр жеке-жеке жүріп, алдымен денсаулық пен білім саласында қырағы тексеру жүргізіп жатыр екен, бірақ нәтижесіне көңілі толмаған. Өзінің айтқан дәл қазір тыңдап көрсек. Министрлікке тағайындалғаннан кейін басқа министрлермен бірігіп, біз экспресс анализ жасадық. Мысал ретінде бүгінгі таңда денсаулық сақтау министрлігінде 50-ден аса ақпараттық жүйелер бар екендігі анықталды. Біз олардың тек 24-сін ғана көрдік. 28-і бізге белгілі болған жоқ. Яғни біз құзыретті министрлік ретінде олардың бар болғанын да білген жоқпыз. Ал білім саласына келсек, шалағайлықтың көкесі осында ұштасыпты. Телефонға, WhatsApp-қа телміріп сабақ оқып жатқан ауыл балаларының күнін айтпағанда қаладағы оқушылардың да жағдайы мәз емес. Жалпы білім саласында бүгінде негізінен 13 платформа бар. Бағдат Мусин мұнда бас мұғаліммен талқылау жүргізіпті. Нәтижесінде онлайн оқыту бағдарламаларын бәсекелестік ортаға беруді жөн деп тапқан. Қайсысы жақсы қызмет көрсетеді, соған қолдау беріледі. Сіздердің мәліметтеріңіз бойынша ауылда елді мекендердің 69% интернет желісімен қамтамасыз етілген. Біз ауылдық аймақтарды дамыту бойынша мына алдымыздағы 23 қазанда болатын парламенттік тыңдаудың аясында сол ауылдарда арнайы сауалдар жүргіздік. Респонденттердің біреуі де ауылда интернет сапалы жұмыс істеп тұр деп айтқан жоқ. Сұрақ қашан? Нақты айтсаңыз, бұл ауылдарда сапалы интернет болады. Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден жаңа айтып кеттім, жалпы сапасын арттыру мақсатында біріншісі біз ол бәсекелестік орта. Біз жаңа өзіміз министрлік болып, оған барып интернет беріп жатқан жоқпыз. Ол бәсекелестік орта, лицензия бердік, радиожиліктерді бердік, ал оларды бақылау үшін радиожиліктерді қалай қолданып жатыр, оларды бақылау үшін бізге тиісті құзыреттілікке жаңа өзгерістер енгізу керек. Біріншісі, бақылау нормаларын кішкене күшейту керек. Өйткені қазір жаңа бір делениесі бар болса, сотовый өзіміздің мобильді телефонда, біз ол интернет бар деп санауға мәжбүрміз. Оларға айыппұл да бере алмаймыз, олардан тиісті бір іс-шарала қолдау үшін жаңа мәжбүрлеуді қолға ала алмаймыз. Оптиканы барлық жерде тарту үшін тағы 200-300 миллиард теңгеге ақша сомасында қаражат керек. Жиында сапан айтпағанда шалғайдағы ауылдарға интернетті жеткізудің де машақат айтылды. Бағдат Мусин бұл қиындықтың жолында шешіп қойыпты. Яғни министр ауыл тұрғынына интернетті үйіне дейін жеткізіп берген компанияларға субсидия беруді жөн деп тапқан. Осы принциппен жыл соңына дейін 900 елді мекенге интернет жеткіземін деп отыр. Бірақ министр бұл тұста кадрлық мәселені шешу қиын болып жатқан айтады. Өйткені IT саласының мамандарының дені кәсіби білік сіз оның үстіне жұмыстарында шалағай жүргізеді екен. Тағы бір қиындық бұл поштамен жалпы интернетті жеткізетін компанияларға қатысты болып отыр. Оларға жыл сайын осы қызмет атқару үшін 8 миллиард теңгеден субсидия беріліп келген екен. Бірақ атқарылған жұмыс жоқ. Мендегі ақпарат әзірге осы. Студия тізгін өздеріңізде. Жаңа министрдің бастамасы жақсы сияқты. Рахмет, Құралай.